Өңір жаңалықтарына ойыссақ, мектеппен қоштасу қалтаға салмақ салмауы керек. Соңғы қоңырауды кең көлемде атап өтудің қажеті жоқ. Аймақтағы білім беру саласы басшыларымен өткен жиында Атырау облысының әкімі Нұрлан Ноғаев осындай ой айтты. Жақында кезекті оқу жылы аяқталады. Әр жыл сайын соңғы қоңырау салтанатын ұйымдастыру тақырыбы көтеріледі. Әрине, кез келген ата-ана оқушыларда бұл мерекелі күнді жоғары деңгейде атап өткісі келеді. Тіпті кейбір ата-аналар осы шараларды өткізуге несие алады екен, деді Нұрлан Ноғаев. Облыс әкімінің пікірінше, салтанатты шараны қарапайым түрде өткізуге де болады. Одан еш нәрсе маңызын жоймайды. Ата-аналарына өкпелеп жататын кейбір балаларға осыны дұрыстап түсіндіру керек. Кеше ғана мен бір топ ата-аналармен кездестім. Шағым қылып айтқаны, оқытушылар, сол мектеп бітіруші сыныптың оқытушылары мектепке бізге естелік ретінде сыйлық тапсырыңдар дегендей тапсырмалар береді, бермесе де сондай ниеттеріміз бар деп. Бір ата-ана айтады, кеше мен алатыным 150 мың теңге дейді. Ал қазір қызымның көйлегі ол екі көйлек киемін деп айтты дейді. 350 мың теңге шықты дейді. Мен оны қаяқтан табамын дейді, кредит алайын деп отырмын дейді. Ана бала түсінбейді дейді. Өзінің бөлмесіне жабылып алып, жылап, жұрттың балдарына барлығы жасалынады. Әкешелері барлығы жасайды, сендердің қолдарына түк келмейді деген осындай әлеуметтік шиеленіскеден жетіп жатыр. Мұның барлығы не қажет? Сондықтан мектеп әкімшілігіне, мұғалімдерге бағалы сыйлық алуға тыйым салынады. Облыс әкімі білім беру саласы басшыларына оқу бөлмелерінің жөндеуіне ақша жинауға қатысты жауапкершілік алатындарын ескертті. Жергілікті бюджетте бұл мақсатқа қаралған қаражат жеткілікті. Біз жыл-мажыл ағымдағы жөндеуге қажет деңгейде қаражат бөліп отырмыз. Былтыр мысалы 116 миллион теңге бөлдік. Және бұрындар мысалы 500 орындық мектеп болса да, 1200 орындық мектеп болса да шартты түрде 300 мың теңге бөлетін болсақ, қазір мектептің ауқымына, алаңына қарап отырып, әрқайсына сәйкесінше қаражат бөліп отырмыз. Биыл 135 миллион теңге бөлініп отыр. Қайырғали Рысқалиұлы, мынаның барлығын зерделедіңіз ғой. Жете ме барлығы? Жетеді ғой. Яғни, ана шторға керек, мына краскіге керек, ана жерге тағы бір нәрсе керек, бір нәрсе керек деп ата-аналардан қаражат жинауды қою керек. Тоқтату керек. Қажет деңгейде қаражат бөліп отырмыз. Егер керек болса, айтыңыз. 135 миллион жетпейді бізге, үстіне тағы да беріңіз осыншама деп. Жиналыста биыл облыстағы үздік мектеп түлектеріне ресми құрмет көрсету салтанаты 15 маусым күні облыстық әкімдік ғимаратының алдында болатыны да нақтыланды. Индира Мерекенқызы, Айбек Байзақов, жаңалықтар қызметі.